Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар, һәм құрметті басшы құрамдар. Шымкент қаласының әкімдері. Біздің Шымкент қаласында Абай ауданында жер дауы болып жатыр. Тайрам Астық деген мөлтек ауданы бар, яғни Забадам жақта. Жерден бұл кісілерге жер пай үлесі бөлінген. Осы кісілер бізге арыз жазған болатын. Ұсыныс білдірген болатын, осындай мәселеде шақырып бізден жәрдем сұраған, жалпы жариялап беріңдер деп. Бармаған жерлер жоқ, әкімге де барған, прокурорға да барған, бірақ ешқайсысынан әділдік көріп жатқан жоқ. Қолдарында оригинал құжаттары бар, сыртынан қалталы азаматтар мен билік басында отырған азаматтар жерлеріне өтірік құжаттар дайындап сатып жатырған екен. Осы мәселеде құрметті әкім мырза, құрметті қалалық прокурор және генерал прокурор Берік Асилов мырза, сіздің назарыңызға болады осы видео. Қазір мен бір-екі өне сұрақ қоятын болам. Так, сіз айтып берсеңіз, қалай болды кішкене бастан бастап? Атыңыз, өзіңіз таныстырыңыз. Мен Низам ат болады. Я, получается, Дәуленбаев Асқарға жол қылып. Ол кім Дәуленбаев Асқаров? Дәуленбаев Асқаров, ол Сарам Астық бастығы считается. Но он сам нигде не фигурирует. Ага. Но в основном всем своим председателям дают указания, угу. Что говорить, как себя вести. Яғни, и по его қалталы азамат деп айтып тұрған азаматтардың бірі. Указывает, и при этом все время вводят в обман, в заблуждение. Обещают вернуть землю, мы вернем, дают гарантийные письма, но при этом ничто не делают, только обманывают. Вот, вот все наши пострадавшие, в общем нас 107 человек пайщиков. Сөйтіп, получается, мы написали в уголовку, уголовное дело завели. Следователь наш был Тойшиман, это было зарегистрировано в августе 2022 года. И, получается, мероприятия никакие не провели, 4 человека допросили из пострадавших. А ту сторону вообще, которую нас обманули, ответчики, они даже их не допрашивали. Сделали выемку документов и закрыли дело. Мы пошли к Ергешеву, это, получается, замдепартамента ДВД. Казырга. Я Казырга барып, он пообещал взять под контроль. Это было 10 января 23 года. 24 января было дело прекращено. Нет состава преступлений. Нет состава преступлений. Хотя вот люди говорят, забрали землю, частную собственность, 2000 гектар. Ее распродают, закладывают в банк, что хотят делают, но при этом ответственных людей нету. Нету состава преступления. Енді бұл жерде қазір сіздердің сенімдеріңізге кіріп, қандай да бір құжатты өзгерткен жерлері бар деп айттыңыздар ғой. Құжатты өзгертті дедіңіздер. Ол құжатты енді жаңағы кім? Асқаров Дәуленбай ма? Дәуленбаев Асқар. Асқар, оның өзінің қолынан келмейді ғой. Енді оған бір билік басшыларының біреуі рұқсат берді ма, әлде бір жәрдем берді ма, қолдау көрсетті ма? Не деп ойлайсыздар? Кіммен істеді? Ол получается Сеген Асанов Бауыржан, Асанов Фурқат баласы и Дусибаев Усен. Бұлардың қолымен он грязные дела делал. Бірақ өз участие не принимал. Единственное, где он был, когда он закладывал землю в банк, он был гарантом. Гарант болған бұл. Соған өзі мұнау Дәуленбаев Асқарға барымыз бі қадели. Хотели получить свидетельство, берватыр бізге, гарантийное письмо, берватыр. Береміз жеріңіз, жеріңіз тұр. Он не говорит, что она обремененная, что она в залоге, что он ее продает. При этом нам всем обманывает, нам лжет, говорит, жеріңіз тұр. Мен берем, бірақ сейчас у меня нет возможности вам отдать землю. Она стоит, сейчас мы не можем госакт разделить. А хотя госакты уже раздробили. Продают 195 гектар, отдают 20 гектар, отдают 30 гектар. Сейчас с аукциона было продано 825 гектар возле телевышки, с аукциона через банк. И сол бізге айтпай, никаких ответов нету, только мы узнаем через следователей. Там понятно, что есть заинтересованные лица, заинтересованные люди, потому что дело 4 месяца тянули, волокли и его приостановили. Так, обращение было в юстицию со стороны Тойшимана, следователя. И они якобы не нашли там основной документ, который в юстиции. Но Тойшиман сказал, что адвокат, который у Дәуленбаева Асқара, он друг, товарищ, но он, говорит, очень знает черные дела, как можно вот это все с юстицией достать. Он, да, в юстиции работал, он когда-то человек работал в юстиции, да. Это сам сказал следователь. Да. Свидетель, он говорит, он знает все черные схемы, как грамотно у кого-то землю забрать, как грамотно поделать документы. И он работал в юстиции и после этого защищал при судебной тяжбе между Сарам Астық, где наша земля, и АТФ банком, сейчас вот это Жусан банк, получается, он его защищал. Есть у них заинтересованность общая.
Әңгіме бақта десеңіз, енді қаз қараңыз, мен кеше бір сөздеріңізді естігемде, например, мына кісілердің бәрлігінің жер керек емес деп қол қойдырып алған ғой. Иә, 2014-те. Иә, қол қойдырып алды. 2014 жылы, иә? Кім қол қойдырып алды соны? Қоймаған. Иә, жалпы қаз келеміз, оған келеміз. Кім қойдырып алды? Получается, біз один день 106 пайщиков, 106 пайщиков, включая Мусаева Ербола, он сам представитель своей земли. Был жиналыс төрағасыз ғой, сол жиналыстың ішінде қатысу керексіздер. Сіз болдыңыз ба сол жиналыс күні? Жоқ, болмадым. А, сіздің қолыңыз тұр ғой? Ол қолды мен қойған жоқ. Сіз қойған жоқсыз, иә? Сәйкестендіріп қарадыңыз, иә? Точно білесіз, иә? Ішіп алып бармағансыз ба? Жоқ. Бір жарты беріп. Бұл, мына кісі негізі жиналыс төрағасы бұл кісі болмаған, бірақ бәріне қол қойдырып алған ғой бағанағы. Оның ішінде, например, 2014 жыл қол қойдырды делік, 5-6 адам қол қойды дейік, тағы 10 шақты адам, өліп кеткен адамдардың орнына кім қол қойған? Сол жақта на тот момент, по-моему, если не ошибаюсь, 18 адам уже қайтыс болған. Иә. Бірақ олардың да протоколдары тұр. Протоколда 100% все в один день, в одночасье отказались от земли в частной собственности. Самый минимальный. Міне біздің қалталы азаматтар қабірде жатқан адамға да тыныштық бермейді, қабірден тұрғызып қол қойдырған сияқты ғой. Иә. Сондай болып тұр. Причем отказались. Бұл ақша десе болған ғой, бәрін істей береді екен ғой. Потому что бұл 2000 гектар в частной собственности. Это бесчисленные. Да, причем отказались безвозмездно. Безвозмездно. Люди, наши родители в частности, да. Мой отец в 2014 году был уже умершим, но он был на собрании в 2014 году и отказался безвозмездно. И таких людей здесь прилично. Прилично, которые... Не знаю, сейчас я цифру точно не назову, но есть. В документации это все указано. И наше правительство, ну как, не то, что правительство, а наша юстиция не видит этого ничего. Наша правоохранительная... Прокуратура не видит, наш следователь не видит, что есть состав преступления. Есть люди обманутые, которые растрата веренного имущества и рейдерский захват, они не видят состава преступления и закрывают дело. У нас, слава богу, здесь присутствуют люди, которые живые, хозяева своей земли. Да. Вот. И их тоже обманывают. Некоторые не получают даже вот этот несчастный пай. Вот мы собрали заявление у людей, они также распишут, кто с какого года не получали пай. Кто-то получали пай, но пай очень мизерный. И кто не согласны были с этим, они говорят, типа, выходите отсюда, вот, типа. Ну, такие разговоры. Құрметті Берік Асилов мырза, сіздің назарыңызға болады, кеше біздің президентіміздің айтуы бойынша рейдерство, мошенствоға қатты көңіл бөлу керек болып жатыр. 30 жыл осы халық тоналып келді, енді жаңа президентіміз келіп, жаңа Қазақстанды қорғалы жатыр, сіздер кері тартпай осы істі қолдарыңызға алуларыңызды сұранамыз. Мына жерде не құжат? Мына бізде 2018-де гарантийный письмо беріп жатыр, что сіздің жеріңіз тұр. Бар деп, иә? Бұл қай мекеме берді? Бұл өзі Сарамастық бізде берді. Дәуленбаев Асқарыны, мына подельниктері бәрі қол қойып жіберіп, печать қойып, бірақ это все с указания Дәуленбаева Асқары. Гарантийный письмо, сенің жерің тұр. Сотқа бермеңдер, мен сендерге жерімді беремін. Берем деп тұр. И алдап, мына гарантийный письмо беріп, кейін не исполняет. У нас есть определение суда, и это тоже не исполняется. На все максимально закрываются глаза. Все почему-то прикрывается. Не знаем, с какой подачи, кто это все делает. Вот есть здесь сами представители своей земли, которые хозяева земель. И им даже не дают просто прийти и где показать, где земля находится. Даже обманывают их, да? Говорят, что она в порядке, что с этой землей все хорошо, но по факту эту землю уже распродают. Бағана, 107 адамның аты тізбектеліп тұрған жер бар ғой, мына жерде бәрі жазылып тұр ғой. Қанша сот, қанша неден тиісті екен, иә? Бәрі 107 адам. Общий площадь 2080 гектар, пожалуйста, мына. Бұл бар бәрі. Бұл бұрындағы біз болған Отан 21. С нами там честно, добросовестно относились к нам. А когда перешли в Сарамастык, именно к Дәуленбаеву Асқару, начались мошеннические действия. Собралась группа и проводилось вот эти... Құрметті басшы құрамдар, құрметті прокурор мырза, құрметті сот төрағалары. Сонда заңдарымыз тек қана жай қарапайым халыққа ғана жұмыс жасай ма? Билік басында отырғандарға жұмыс жасамай ма? Қалталы азаматтарға не деген құжаттарға бопсалау жасап, өзгерістер жасап, қолдан жасалған құжаттармен барлығы. Оригиналдар қолдарында барлығының, азаматтардың, бірақ өз жерлеріне қол жеткізе алмай отыр. Бұған кім кінәлі? Кінәлі тараптарды тауып, бағана Тойшиманов Т. Абай ауданының тергеушісі. Я тергеуші. Я веду расследование полноценное, собираю, делаю выемки, бірақ по факту делым жауып тастап. Тек қана бір жақты ғана қараған, мына жерде копияның оригиналы жоқ деген, ол оригиналды кім жоғалтып берген? Бағанағы оригинал қайда? Оригинал жоқ, бізде мынаның юстицияның сіздерде копиясы ғана бар ғой, дұрыс па? Иә.
Соны біз бұның оригиналын жоқ болғандықтан істі қысқартып отыр ғой. Бірақ мына жақта қанша оригинал құжаттарға көңіл бөлмей отыр, көз салмай отыр. Демек, бұл жерде 100% сыбайлас болғаны анық, немесе білімсіздікпен анықталып жатыр. Білімсіз қызметкерлерге халық әрине айлық төлеуден бас тартады. Ол кісіні жұмысынан босатып, осы істі өз қолдарыңызға алуларыңыз сұранам. Тағы қосарларыңыз бар ма? Айтатын. Кто хочет добавить? Жеріңізді тартып алып жатырған жайлы, алдап жатырған жайлы. Жерімізді сұрап барған кезде, 2005 жылы мен барған жерімізді көрсетіңізші, бізге бөліп беруге мүмкіндік болса, беріңіз деп. Ол кезде мені алдап, сіз оны ала алмайсыз, ол тура орталықта сіздің жеріңіз, картаның ортасында деп мені алдап жіберген. Атыңыз кім? Мен Баймолдаева Шолпан. Шолпан. Мына жаңа 107 адамның арасында барсыз? Бармын. Сосын мен бір жылдары алған, бір жылдары алмаған, бір жылдары екі қосып берген жаңа пайды да. Онда да берген пайы топырақ. Бидайы аз, топырақ. Мен соған біраз қапа болдым да. Сосын ол мақыл ғой, енді 22 жылы бәрі алыпты. Маған 21 жыл мен барғанда ешқандай пай алмайсыз, болмайды, жерді демалдырамыз, үйтеміз, бүйтеміз деп мені алдап шығарып салды. Өйткені мен бұл совхозда тұрмаймын ғой, басқа пригородта тұрам. Астық та енді. Ну мейлі астық, иә. Минера апай, тоже добавьте. Сол мен енді жиналысқа шақырған емес бізді, ешнәрсеге қол қойған. Сосын бір байқағаным менің, мынау реестрға қол қоямыз ғой, бидайды алған кездеші. Сол жерде пробелдар тұратында, сол неде протокол, жаңа нелерімді тұрды. Я протокол специально поделали, оставили графу. Да, графалар қалып кеткен пустой графада. Сол үйткені мен қолым тұр ояқта. Мен үйткені тек қана алған нәрсеме қол қойғам. Мен жиналысқа келдім деп қол қойған емеспін. Мен тек қана бидайды алған. Сіздің сыртыңыздан қол қойып отыр ғой. А мені жиналыста болған деп протоколға қосқан. Қолым тұр, менің қолым. Бірақ мен тек қана бидай алғанға қол қойған. Соны мен неғылай іштеп едім, да? Айтайын дегенім. Вот, Минера апай, добавьте вы, пожалуйста, свое видение. Вот, пожалуйста, Минера апай. Я пайщик-собственник. Вот, поэтому мы первый раз слышим, чтобы эти, во-первых, мы надеялись, получали ежегодно. Вот я лично ежегодно получала этот пай. Верили, знали, что это наши земли. Хотя в 2012 году мы пятером поехали именно к нему на масложиркомбинат, к этому Давлетбаеву. Там он нам отказал. Отказал, что вы не имеете права брать эти земли, я не имею права их отдавать. Раз отдали, все, пускай работают эти земли. Вот. И вы не сможете их потянуть. В общем, полный сделал отказ. Хорошо, все. И вот с тех пор мы надеялись, что земли наши. Вот, получаем, да, ужасный пай. Конечно, вы что, с гектара сколько килограмм? 25 килограмм. 25 килограмм пшеницы. И то, настолько мы это терпели, да? Вот, это же наша заработанная, вот наша собственность. Да, поэтому просим вас, помогите, верните наши. Ветеранлар бар, тыловиктер бар, мына жақта. Инвалиды. Қысымшылық көрсетіп жатыр. Мына жерде тағы бір кісі сөйлейін деген еді ғой. Айтасыз, бір ауыз сөз айтсаңызшы. Қатырақ айтыңыз. Бұл кісілер, жаңағы Асқар деген кісі, біз жерімізді алып, договорға тұрып, жылда астығымызды беріп отырды. Берген астықтары жаңағы ең соңғы сортты беріп отырды бізге. Ең соңғы. Жарамсыз болып қалған. Жарамсыз сорт. Бағаланбайтын. Апарамыз, өткізе алмаймыз. Не оны диірменге өткізіп, нан не де алмаймыз. Жылдап тұрады ана алған бидайымыз. Мынау халықтың бәрі мынау шулап отырмыз. Жерімізді қайтарыңыздар. Өзіміздің еңбегіміз бұл. Менің мысалы әкемнің еңбегі, пәлен жыл жұмыс деп алған еңбегі. Неге мен ол жерді мен өкіметке беріп, или ол кісіге беріп қоям? Ол кісі өзіне завод ашып атыр, өзінің жағдайын... Жалпы сіздің жеріңіз пайдаланып атыр. Жағдайын еске жасап отыр. Біз деген шырылдап отырмыз, мына жерде пәлен бала шағалы болып. Нан таба алмай отырмыз. Не үшін біз оған беруіміз керек? Жерімізді. Жерімізді қайтарыңыздар, шырылдатпаңыздар мынау жесір аналарды. Әйтпесе, бұл жол жабамыз. Соңғызды бар, естейтін шығар бізді.
баратын жерге бәрі қарқып қой бәрі. Потому что нас не слышит. Армандап отырмыз бәріміз. Бір күнімізге жарайды ма деп. Алған айлығымыз мизерлі. Еш болмаса осы әкеміздің жерін өңдеп кішкене бір күнімізді көреміз бе деп отырмыз. Әр адамның мына пәлен балашағалары бар. Үйлері де жоқ. Адамдар бар қазір осы жерде. Бізді жылатпаңыздар, жерімізді қайтарыңыздар. Да. Еще один момент. Вот когда мы собираемся на собрание какие-либо, мы делаем с каждого берем подпись. Угу. Вот. Это люди, которые действительно присутствовали. Даже если будет какая-то экспертиза, это люди есть. Угу. А там были собрания, проводились, расписано, и всего два человека расписывались. То есть председатель это незаконно является. И мы на это давим. Тойшиман попросили выявить юстиции документ, который доказывает. Осы жерді алғалы ешқашанда бір собрание болып, бізге қол қойдырған емес. Собранияға келген емес біз ешқайсымыз. Мына посмотрите. Темірбеков, Мусаев, Ербол келіңізші, жиналыс қатысушысы. Иә, жиналысқа қатысқан. Мына кісі Мусаев. Қане жеке куәлігіңіз бар ма? Жалпы халықта бір көз бар ғой, көз қарасы бар ғой. Мусаев Ербол деп таныстырайық. Иініңізді жауып тұрайын. Мына иін жауып тұрдым, құрметті оқырмандар. Мусаев Ербол, мына жүзі Мусаев Ерболдың өзі, мына жиналыс хатшысы болған сол күндері. Қазір мына подписті салыстырамыз. Мына подпис ұқсап тұр ма? Ешқандай келмейді менімше. Сіздердің ойларыңызша, бірақ барлығы бір почеркімен. Бір почеркімен салынған, міне басынан аяғынан деп тұрып басталады. Темірбеков Тұрбек бір құлағы, мына Мусаев Ербол бір қолымен қойған ғой, мына үш қол. Бір қол. Бір қол Мусаевтың орнына саған адамдарды жазаға тартуларын сұранамыз. Өтірік халықтың артынан, ертең осы кісілердің артынан жасап отырған адамдар қазақ елін сатып кетпейтініне қандай бізде дәлелдеріміз бар? Қазақ елінің артынан да қол қойып, Қазақстанды сатып кететін адамдарды құрту керек. Президент біздің Қасым Жомарт Токаев сказал, что он гарант Конституции в первую очередь. Наши конституционные права сейчас ущемлены. Мы обманутый народ. Мы народ, представители народа Казахстана. Из-за этого мы просим в первую очередь президент, потому что он первый гарант наших конституционных наших прав. Пусть, пожалуйста, он возьмет под личный контроль. Это наша просьба вот с города Шымкента. Здравствуйте. Меня зовут Сергей Прокопенко. Хотел вот объяснить, например, свою ситуацию. То, что, например, у меня бабушка с дедушкой умерли в 2007-2008 году, а подписи были сделаны в 2014 году. Как эти документы могли сделать? Они же не могли воскресу подписать. Поэтому просим, чтобы обратили на эту проблему внимание, чтобы наш президент заботился о народе так, как обещал. Самое главное. Поручил прокурору эту проверку сделать. Да, чтобы все лица, которые были, участники этих незаконных действий, не обманули народ Казахстана. И все, что положено, вернули. Да, президент поручил вот эти рейдерские захваты мошенников взять на контроль генеральную прокуратуру. Пусть генеральный прокурор, вот наша ситуация, это настоящий рейдерский захват, это мошенничество, это групповое мошенничество. Это вот чтобы это взяли на контроль. Это вот огромная просьба вот наших пострадавших людей, которые были обмануты. Мы это все не граждане. Просьба, это требование. Требование. Да. Просьба. Это не требование. Мысалы, қайсы болды, 2013-те. Оны 2014-те барып қол қойған екен. Отказывается жерден деп. Ол уже мошенничество явно көрініп тұр ғой. Жерлерін солай тартып алып жатыр мына сонша қазақтың. И бидай да бермей қойды вообще. Байды бермей қойды. Самое главное, некоторые выдавали бидай, выдавали пай от земельных вот этих, от пашни, от всего, чтобы молчали люди. После 14 года из состава пайщика вывели, но чтобы они не поднимали шум, потихоньку давали пшеницу, чтобы никто не шумел. А по факту закладывали в банк, выводили из состава пайщика, перепродавали землю, делили госакты и просто сбывали. Это вот самое настоящее мошенничество. Пожалуйста, возьмите во внимание. Причем даже многим не выдавали вот этот мелочный пай, да. Ну, в плане том, что аренда земли, зерно 25 килограмм с гектара. Даже вот это некоторым людям не выдавали. У нас в заявлении все это указано. Но на это на все закрываются глаза. То есть это мошенничество в особо крупных размерах. Веренного имущества, да. Да. И растрата веренного имущества. Глаза закрываются нашими правоохранительными органами. Никакие эти дела не принимаются. Даже ни разу его не пригласили
ну, к себе, как говорится, на, не сделали очную ставку. Полностью не допросили люди, люди, которые так же... Там масло 5 литров, там сено должно было. Это даже это не давали, вообще не все время не давали, это обманывали. Это обман был с самого начала. С самого начала это был большой обман. Вводили заблуждение, а в конце было уже полностью... Вывели состава пайщиков, и уже была... Большой рейдерский захват. Не просто не додали что-то, а уже забрали землю. Владельцы земли есть. Владельцы земли. Их обманули. Незаконно забрали земли, которые им абсолютно не принадлежат. Вот и все. Поделали подписи. Да, понятно. Просим вас разобраться. Да. В этом деле. Взять на контроль. Взять на контроль. Пусть вернут наши земли. Да, да, пусть почему? Наши потому земли. Что земли настроены. Очень. Если не будут приняты меры, мы выйдем и закроем железную дорогу. Подтвердите. Да, выйдем и перекроем железную дорогу. Вот нужно нас не слышать. Граждан Республики Казахстан, которые нарушены сейчас права. Вот наше требование. Пожалуйста, исполните наши требования. Мы не хотим ничего плохого сделать, но мы хотим, чтобы нас услышали. Хотим, чтобы нас услышали. Вынужден. Құрметті оқырмандар, бұл кісілердің басына түскен сәтсіздердің да бастарыңызға түсу әбден мүмкін. Сол себептен бұл кісілерге қолдау көрсетіп, осы видеороликімізді таратып, билік басшыларына көрсетуге ыңғайластыруларыңызды сұранамыз. Да, максимально.